Абай Құнанбаев ақын, ағартушы, жазба қазақ әдебиетінің, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ, композитор, аудармашы, саяси қайраткер. Либералды білімді исламға таяна отырып, орыс және Еуропа мәдениетімен жақындасу арқылы қазақ мәдениетін жаңартуды көздеген реформатор. Абай ақындық шығармаларында қазақ халқының әлеуметтік, қоғамдық, моральдық мәселелерін арқау еткен. Абайдың оригиналдық поэмасы үш шығарма – «Масғұт», «Ескендір», «Әзім». Үшеуі де шығыстық дастан аңыздардан немесе ертегілік тақырыптардан алынған сюжеттерге құрылады. Абайдың көркемдік, әлеуметтік, гуманистік және дінге көзқарастары терен білінген еңбегі – «Қара сөздері». Жалпы саны 45 бөлек шығармадан тұратын Абайдың «Қара сөздері» тақырыбы жағынан бір бағытта жазылмаған әр алуан. Тұрағұл Абайұлы Абайдың әйгерімнен туған баласы, ақын, аудармашы. Жасында ауыл молдасынан оқып, сауат ашқан. Кейіннен өздігінен ізденіп, орысша, арабша оқып, білімін жетілдірген. Түрмеден шыққан соң кафескеленіп, Шымкентке жер аударылады. 1934 жылы 6 наурыз күні 59 жасында қайтыс болды. Михаил Абайұлы Абайдың әйгерімнен туған баласы, арабша, орысша сауатты болған. 1931 жылы бай баласы ретінде ұсталған. Әубәкір Ақылбайұлы, ақын, әнші, композитор, Абайдың немересі әрі шәкірті. Атасының шығармаларын халық арасына көп таратуға еңбек сіңірген. Әубәкір Ақылбайұлы 1934 жылы 53 жасында Шымкент қаласында қайтыс болады. Архам Кәкітайұлы Ысқақов, Абайдың туған інісі, Ысқақтың немересі. Атасы Ысқақтың бауырында болып, жас шағынан шаруаға тындырымды іске баулып, ауыл молдасынан сауатын ашады. Орысша тілді де жазуды да Абай ауылында үйренеді. Ахметбек Ысқақұлы, Кәкітайдың туған інісі, көзі ашық, көңілі ояу, мәдениетті адам болған. Ахметбектің Мүбәрәк, Медіғат, Талғат, Жәудәт деген ұлдары, Ғалия, Қапиза, Үбісән және Кәсира атты қыздары болған. Ахметбек 1931 жылы тұтқындалып, түрмеге жабылып, хабар ошарсыз кеткен. Даниал Кәкітайұлы Ысқақов, Абайдың інісі Ысқақтың немересі Шыңғыстауда туған. 1920 жылы қоғамдық істерге араласа бастаған ол губерниялық атқару комитетінің бөлім меңгерушісі болып істеген. Ташкенттегі Орта Азия университеті қаржы экономика факультетінде оқып жүргенде Мұхтар екеуінің өмірі бірге өтеді. Ақылбаев Бағыфыр Әлімқұлұлы Абайдың шөбересі, малдәрігері. Мынбаев атындағы Қазақ мал шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының бас маманы болып 25 жыл қызмет етті. Ол Мұхтар Әуезовтің ағасы Разақ Омарханұлының қызы Ғафураға үйленген, одан Эрнест, Бауэр, Айдар атты ұлдары бар.